Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Фрэнсис. Достар, бүгінгі видеода біз Лесной островта ғана зомби апокалипсис деген картада, короче, зомбиларды қырып, топ бір алу мүмкін бе деген видео түсіретін боламыз. Сендер босқа бәрін тіркеліп кетіңдер. Ал біз көп сөйлемей, видеомызға кеттік. Кірдік, короче, осылай адамдар жанымда жүр. Мен мынадан түсіп кетпей, главное, зомбиларды қыруым керек. Қырып жатырмын енді, бас алмай жатыр уже. Мен бірінші орында тұрмын уже. Кубок, менің басымда кубок тұр, вот, көрінеді ма? Кубок кімде тұрады, сол бірінші орында тұр деген сөз. Очко да қарайды бұл неде, короче, очколарды қараңдар. Короче, міне, кетіп бара жатырмын, 4200 уже очко көбейіп жатыр. Вот, атып жатырмын, қырып жатырмын. Міне, қазір ана не дейтін еді, босс шықты. Міне, босс дәу, осыны қыру керек. Короче, 10 000 очко береді екен осыны қырсақ. Так, осыны өлтіру керек. Так, міне, бәрін очко беріп жатыр менде. Қырған очко енді мынау страшно. Мына жаққа түсіп кетсең, енді біттің ғой, зомбилар өлтіріп бітеді. Басына беріп жатыр. Міне, мына уронға қараңдар. Енді осындай көп урон беріп жатырмын. Енді осындай көп урон сияқты сендер де лайктарыңды басып отырыңдар. Қысқарып жатыр. Енді біз урон жасап, қазір топ один алуға әрекет ете береміз. Короче, міне, босс деген шошаң шошаң етіп жүгіріп келе жатыр. Так, АК алып алайық осы жерде. Так, АК алып алдық. И міне, мә саған, жегізіп жатырмын бәріне урон. Ойбай, 40-тан алып жатыр, страшно алады екен. Қазір сендерге бір қызықтың көкесін көрсетемін, видеоны до конца қараңдар. Так, тағы да қандай контенттер түсірейін, комментарийға жазып кетіңдер. Так, мә саған, жегізіп жатырмын. Ема, мен бірінші орын болмай қалдым, достар. Мынау шашып жатыр, мынау Максим тұрып алып, секіріп атып жатыр. Ема, так, біз енді атып жатырмық. Мә саған, босс шықты тағы. Так, босс, жүгірсей. Мә саған, ат, давай, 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 и давай, жегізе бер, жегізе бер. Босс ән жүгіріп келе жатсаңдар, шошаң шошаң етіп басына екі салды. Ема, екі рет берді. Хпсы бітпейді енді. Мынаның төбесінде, міне, қызылмен тұр ғой, кетіп жатыр ғой, 9900 деген очко сол. Короче, босстың хпсы 6000 қалды уже. Так, 6000, 5000 қалды. Бәріміз босты атып жатыр. Енді 10 000 очко беретін боласың. Так, басына беріп жатырмын. Ойбай, страшно алып жатыр ғой мынау уронды. Басына беріп жатырмын, басына беріп жатырмын. Мына гроза алып алайық. Короче, гроза дерзкий, шашамын бәрін. Қазір гроза алып алайық. Так, и кетті. Ал, достар, енді мынаны қараңдар. Енді таза апокалипсис болды. Неге түсіп атысатын болсаң, енді аман қалдым бірталай ғой енді. Оңай емес енді. Так, атып отырмын, атып отырмын. И мысалы, мә, мен бірінші орынға шықтым ба? Жоқ, әлі бірінші орын емеспін. Анау бәле бірінші орын екен. Так, біз дейтін, короче, бәрін подсосать етіп, зомбиларды шашуымыз керек. Потом біз дейтін топ одинді алатын боламыз. Міне, тағы босс шықты. Ема, ана жақта қырғын болып жатыр, достар. Так, міне, жүгіріп барады. И осылар шошаңдап келе жатқан зомбилардың бәрін шашып, бізге очко жинау керек. Очко жинасақ, бірінші орынды да аламыз. Астынан жалмаң жалмаң етіп келе жатыр зомбилар. Ема, дәу дәу қолдарына щиттарын ұстап алған. Мен бірінші орын болдым, достар, қайтадан. Енді очко бойынша басына беру керек көп. Содан басына берсең, короче, очко көбейе береді потом. Солайша бірінші орынға шығып алуға болады. Так, бұл режим енді өте қызық, достар, ойнасаңдар болады. Бірақ сәл мән бермеңдер. Енді менде низкий график, өткен телефоным қатады, сол себептен низкиймен ойнап жатырмын. Так, мында краникпен атайық. Короче, краникпен тегі урон бір оңай емес қой. Мына жақта прицелмен бірінші. Ема, не деген урон мынау! Графикпен өйстіп атып атып, короче, урон жасап алу керек бізге. Главный килл емес, урон ғой бізге. Так, осылай жан жаққа атып отыра берейік. Осылай урон да кете берсін осылайша. Ема, тағы босс шықты. Уже қанша босс шықты, достар, қанша босс шықты осы видео басталғалы бері? Соны есептеп отырғандар болса, комментарийға жазып кетіңдерші. Мен дейтін бәрін атып жатырмын. Ема, қырғын жатыр, достар. Енді мынау дейтін прям бешеный атысып жатыр. Енді бәз дейтін айырып жатыр бәрін. Так, так, давай, давай, 214. Мә саған, 1000 птс, 1000 птс. Очко, очко алдым. Так, так, очко кетіп жатыр, очко. Давай, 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 давай. Біз енді добавить атадық. Ема, мә саған, комбо, комбо очко алып алдым. Мә саған, достар, енді комбо очко береді маған. Так, мен лучший игрок емес екенмін әзірге. Ай, лучший игрок екенмін. Так, 58 800 па, сондай очко бар екен. Короче, басына беріп кеттім бәрін. Вот, достар, бәрін басына бердім. Так, мә, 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 тағы босс шығады қазір. Үш, екі, бір, ноль. Босс кетті. Ал, достар, мә саған, босс кетті. Ал, айырайық. Айыр, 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 айыр. Давай, давай, давай. Так, осылай урон керек. Давай, ат, ат, ат. И краникпен урон атсақ, атсақ, ол атсаң, 190 жейтін комбо береді. Так, сонымен, короче, бәрін шашатын боламыз. Так, мен бұны уже біраз болды, біраз болды ойнап қалдым. Міне, достар, енді қараңдар, енді 1000 жетіп басын атса, потолок мынау, прям бешеный ғой, ә, достар. Так, мұның режимі ұнап жатса, комментарийға жазып кетіңдер. Так, мә саған, 195, 195, достар, маған по-любому жете алмайды мыналар енді, без шанс қой. Бірақ сонда да маған победа керек, сол үшін до конца ойнауға тырысамын. Так, енді мә саған, мә, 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 давай, шаша бер, шаша бер. Мә саған, 1055, мә саған, ема, жабайланып мен тимейдім, әдейі атып жатырмын мешать ету үшін. Так, ну сонда да алыспай до конца. Так, бұл да шын өмір сияқты енді, хейтерлер бар. Хейтерлер қанша аяғына шалса да, тоқтамай видео салып дамуға тырысу керек. Так, қазір даму да оңай емес, сол себептен мен де видеоны көп шығаруға тырысып жатырмын. Қол босамай жатыр, сонда да сіздерге видео шығарып жатырмын. Так, видеоның сарына тіркеліп кетіңдер. Так, короче, мә саған, ема, достар, шаштым. Так, бес, төрт, үш, екі, бір, мә саған, достар, бояқ алдым. Короче, победа менікі, бірінші орын алдым. Так, 76 000 очкомен бірінші орынды алдық. Короче, бояқ біздікі, 76 300 очко, 79 к деген не ол, түсінбедім. Так, короче, видео аяқталды. Всем давайте, удачи.